Ассаламу алейкум. Басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Нуарбек Жалил. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының басқарма төрағасын қабылдады. Кездесу барысында Ахметжан Есімов қордың өндірістік және қаржы көрсеткіштері жайлы баяндады. Мәселен, 2019 жылдың жарты жылдығында кіріс көлемі 749 миллиард теңгеге жеткен. Бұл былтырғы көрсеткіштен 50%-ке артық. Сондай-ақ, елбасы қазақстандықтардың өмірін жақсартуға арналған әлеуметтік жобаларға қатысудың маңызын да атап өтті. Нұрсұлтан Назарбаев әсіресе қамқорлық бастамасы аясында мүмкіндігі шектеулі балаларды қолдау мәселесіне айрықша назар аударды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанның Қытайдағы төтенше және өкілетті елшісі Шахрат Нұрышевті қабылдады. Кездесуде мемлекет басшысының 42-тің 11 мен 12-сіне жоспарланған Қытай астанасы Бейжіңге ресми сапарының дайындық барысы талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев Бейжіңдегі келіссөздердің маңыздылығына тоқталып, елшіге бірқатар нақты тапсырма берді. Бүгін Ақордада Қазақстан мен Ақш арасындағы стратегиялық серіктестік аясын кеңейту мәселелерде талқыланды. Түстен кейін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Америка Құрама Штаттарының конгрессмендері Дэвин Нуньес пен Рик Кроуфордты қабылдап, екі ел ынтымақтастығын нығайту жолдарын нақтылады. Орталық Азия аймағындағы өзекті жайттарды әңгімеге арқау болды. АКШ Қазақстан тәуелсіздігін алғаш болып мойындаған елдердің бірі. Біз сауда-экономикалық, инвестициялық және энергетикалық салаларда тығыз байланыс орнаттық. Әрі өзара іс-қимылдарымызды маңызды бағытта қарусыздану және ядролық қаруды таратпау деді мемлекет басшысы. Ал америкалық конгрессмендер Қасым Жомарт Тоқаев қолға алған реформалардың табысты жүзеге асуына ниеттестік білдірді. Бұған қоса еліміздің Орталық Азиядағы қауіпсіздікті нығайту рөліне жоғары баға беріп, Ауғанстанның әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсарту ісінің маңыздылығына баса мән берді. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин Еуразиялық үкіметаралық кеңес мәжілісіне қатысып отыр. Бұл басқасу Қырғызстанның Шолпан Ата қаласында өтіп жатыр. Қырғызстан премьер-министрі Мухаммед Калы Абылгазиев отырысқа қатысушыларды Еуразиялық экономикалық одақ келісіміне қол қойылуының 5 жылдығы және Еуразиялық интеграция идеясының 25 жылдығымен құттықтады. Бұл бастаманы Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған болатын. Сондай-ақ қабылдаушы тарап отырысты Қырғызстанда өткізу ұсынысын қабылдаған үшін премьер-министрлерге алғысын білдірді. Бүгінгі мәжіліс барысында 15 мәселе талқыланды. Олардың арасында шекаралық әрекет, ауыл шаруашылығын дамытуды бірлесіп жоспарлау, ішімдіктер нарығын реттеу жұмыстары бар. Абақтыда жазасын өтеп жатқандарға зорлық-зомбылық көрсетуге жол берілмейді. Бүгін ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев Алматы облысының Заречный кентінде орналасқан ЛА-155-8 колониясының жұмысын тексерді. Бұған дейін дәл осы колония қызметкерлерінің тұтқындарға зәбір көрсетіп, азаптаған туралы бейнеролик әлеуметтік желіге таралған болатын. Тексерістен кейін қызметін асыра пайдаланғандар жауапкершілікке тартылып, түзеу мекемесінің басшысы жұмыстан босатылды. Бүгінде мұнда 737 сотталушы бар, олардың 243-і еңбекпен қамтылған. Тексеріс кезінде министр олардың жағдайымен танысып, бас бостандығынан айырылған 37 сотталушыны қабылдады. Сотталғандарға зәбір көрсетуге жол берілмейтіні туралы министрдің өзі мәлімдеді. Сондай-ақ президент те бұл мәселеге назар аударды. Бақылау күшейгендіктен абақты қызметкерлерінің аяқ тартатыны белгілі. Оның үстіне бүгін министр азаматтық қоғам өкілдерімен бірге сотталғандардың жеке мәселелерін тыңдап, оларды шешуге түскен ұсыныстардың кейбірін ескеріп, заң актілеріне қосу туралы айтты. Өскемендегі мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысы әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатыр. Мұнда қалыптасқан ұзын сонар кезек тұрғындар наразылығын тудырған. Тіпті жуырда бір топ адамның ғимарат есігін жұлып алған сәті түсірілген бейне түсірілім тарады. Бүгін брифинг барысында мекеме басшылығы мән-жайды түсіндірді. Олардың айтуынша өзге өңірлердің барлығында мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарына бөлек ғимарат берілген болса, Өскеменде мұндай жағдай жасалмаған. Жаңадан салынып жатқан ғимарат құрылысы әзірге тоқтап тұр.
Осыған орай қаланың сол жағалауындағы халыққа қызмет көрсету орталығының бір бөлігінде автокөлік иелеріне қызмет көрсетіледі. Айта кетерлігі, тұрғындарға қолайлы болу үшін қалада осы қызмет түрін көрсететін екінші мамандандырылған сектор ашылды. Сонымен қатар мамандар халықты электрондық үкімет порталын белсенді пайдалануға шақырады. Қоғамдық ұйымдар өкілдерімен бірге бүгін таңертең ерте барып және халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысын мониторингіледік. Әлеуметтік желідегі де емес, жағдай мүлден бөлек. Олар уақытында бұрынғы қалыпта жұмыс істеп жатыр. Елімізде тұрғындар мен шаруа қожалықтарынан қабылданатын сүттің 90%-ның микробиологиялық көрсеткіштері талапқа сай келмейді. Қазақстан сүт одағының сарапшылары осындай мәлімдеме жасады. Осы мәселені шешу үшін арнайы жол картасы әзірленген. Енді аталған жоба негізінде келер жылдың 1-қаңтарынан бастап кедендік одақтың регламенттік талаптарына жауап бермейтін шикізатты өңдеу кәсіпорындары қабылдамайды. Сондықтан мамандар кәсіпкерлермен кездесіп, арнайы түсіндіру жұмыстарымен айналысып жатыр. Молоко не обработанное. Шикізаттың басым бөлігі зауытқа шаруа қожалықтарынан жеткізіледі. Ал оның қаншалықты сапалы екенін ешкім біле бермейді. Сүт қайда, қалай сақталады, талапқа сай ма, жоқ па, оны ешкім тексеріп жатқан жоқ. Сондықтан осы қабылданған жол картасы аясында біз осы сында олқылықтардың орнын толтыратын боламыз. Жыл басынан бері еліміздегі сауда сөрелерінен 29 тонна қауіпті тағам өнімі алынып тасталды. Сапасы сүт, шұжық, сарымай сынды тауар өндірушілерге 38 миллион теңге айыппұл салынды. Бұл туралы бүгін Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Құзырлы орган алғашқы 6 айда 32 мыңнан астам тағам түрімен тауарға тексеру жүргізген. Нәтижесінде 20% техникалық талаптарға сай болмай шықты. Сондай-ақ еліміздегі ойыншықтардың балалар денсаулығына әсері тексерілген. Оның жартысынан астамы сапасыз болып шықты. Ол ойыншықтардың басым бөлігі Қытай мен Түркиядан әкелінген. Осы аталған мониторинг шеңберінде жануарлардың тіндеріне сәйкестігі анықтау туралы жұмыстарда атқарылды. Бұл ретте ет топтамалары тексерістен өтті. Нәтижесінде 143 ет үлгілерінің құрамынан таңбалауында көрсетілмеген шошқа ДНК-лары да анықталды. Ет өнімдері топтары бойынша атап өтсақ, ол 67% шұжық өнімдеріне тиесілі. Жартылай фабрикаттар сынамаларынан 20% анықталды. Қалған 7,5% ол ет консервілері өнімдерінен анықталып отыр. Ол өнімдер сатылымнан алынып тасталды және жойылды. Ішкі нарықта қауіпті өнім жоқ. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Ақш-тың көші-қон ведомствосы рейд кезінде ұсталған 300 иммигрантты босатты. Сәрсенбі күні Миссисипи штатында жаппай рейд барысында 700-ге жуық адам тұтқынға алынған еді. Олардың дені плантация басындағы қара жұмысшылар. Азаматтық куәлігі жоқ болғандықтан арнайы иммиграциялық жасақ оларды тергеуге алып кеткен. Американың күн тәртібіндегі өзекті мәселені әріптесім Бақ Топтаева зерделеп көрді. Бақ, кеш жарық. Бақ, бұл тұрғындар арасында үрей тудырған рейд туралы біз бұрында хабарлаған едік. Ал бұл жолғы жаппай тұтқындау кезінде ешкім зардап шекпеді ме? Әнуарбек, әзірге зардап шеккендер туралы ақпар түскен жоқ. Алайда жұмысшы иммигранттардың бала шағасының қараусыз қалуы қоғамда дау тудырды. Бұл туралы толығырақ Шартар Абайдарында баяндап берейін. Сонымен Миссисипидегі иммигранттарға қарсы жаппай рейд туралы не білеміз? Ақш президенті Дональд Трамп қанды қырғын болған Эль-Паса қаласына келмес бұрын арнайы иммиграциялық жасақ бұл маңда заңсыз келімсектерден арылтуға кіріскен. Рейд штаттың 5 бірдей қаласында жүргізілді. Нәтижесінде Бейспрингс, Кантон, Корсаж, Мортон және Севастополь елді мекендерінде орналасқан құс фермаларының жұмысы тоқтады. Өйткені ол жерде 600-ге жоқ латинамерикалық еңбек етіп жатқан. Мәлім болғандай, олардың арасында 107 Мексика азаматы бар. Кеше тұтқынға алынған азаматтарға Мексика үкіметі заң тұрғысынан қол ұшын созады. Алдағы уақытта олардың құқықтық мәртебесін анықтап, тиісті іс-шара өткізетін боламыз. Тұтқындалған азаматтарды қай жерге жіберілетіні жайлы хабардар ететін боламыз. Олар көмексіз қалмайды.
Билік басына келгелі ағы басшысы Дональд Трамп заңсыз келімсектермен күресті мұқтап қолға алғаны белгілі. Естеріңізде болса, маусым айында құжатты жоқтарды елден қуатын айтып ескерткен еді. Әдеттегідей Твиттер парақшасы арқылы миллиондаған иммигрант ақышқа жол тауып қалай келсе, солай кері қайтады деген болатын. Және бұл науқан маусым айының екінші бөлігіне жоспарланды. Иә, президент айтты бітті, арнайы жасақ кеш болса да іске кірісті. Қоғам белсенділері бұған қарсы шықты. Олардың пікірінше, Миссисипиде дүрліктірген рейд фашистердің әрекетіне пара-пар. Бұл миға кіріп шықпайтын әрекет. 2001 жылы иммиграциялық және кедендік қамту агенттігі құрылды. Олардың қызметі гестапаның ісіне құсайды. Кезінде гестапаның қандай үрей тудырғаны есімде. Қазір дәл сол уақытқа қайта түскендей болдық. Түптеп келгенде Дональд Трамп ақышқа ағылған мигранттар нөпірін тоқтатудың стратегиясын ойластырып қойған. Ол қауіпсіз үшінші ел келісімі. Бұдан былай пана сұраған келімсектер өтінішін тікелей ақыштың көші-қон органы емес Гватемал арқылы жіберуі тиіс. Яғни Сальвадор және Гондурастан үдере көшкен мигранттардың тағдыры енді осы елде бағынышты болып қалды. Арман қуып Америка асқысы келген Гватемала тұрғындары қос ел арасындағы бұл келісімге қарсы. Заңды түрде көші үрдісі онсыз да қиын, олар үшін ақышқа мүлде жол жабылып қалғандай болды. Ақышпен келісімді қолға алып, ақыры соңында оны бекіткен Джимми Моралес үкіметі мен екі министрдің шешімі дұрыс болмады. Мигранттардың мәселесі күрделене түсті. Біз одан ешнәрсе ұтпаймыз. Бақталы, сөз басында айтқан жаппай рейд кезіндегі иммигранттардың балашағасы жайында айтып едік, солардың жағдайы не болып жатыр? Әнербек Миссисипи штатының әкімшілігі мектеп және балабақшада қарусыз қалған балаларды өз қамқорлығына алды. Заңды құжаттары жоқ ата-ананың мәселесі бір жақты болған соң, иммиграция және кедендік қамту агенттігі олардың заңдық мәртебесін анықтауға көшеді. Алайда қарапайым тұрғындар әлеуметтік желіде шу көтеріп, даурығып, әділдік сұрап жатыр. Жалпы ақыштағы миграция мәселесі күрмеуі қиын түйткілдердің бірі, дегенмен Америка соңғы 20 жылда заңсыз келімсектерден біршама арылған. Пью зерттеу орталығының мәліметі бойынша осыдан 10 жыл бұрын ресми құжаты жоқ азаматтар саны 2 миллионға жеткен еді. Былтыр бұл көрсеткіш 2 миллионға қысқарды. Осылайша ақыштың бірнеше штатындағы иммигранттардың үлесі кемігені байқалады. Тек Луизиана, Мэриленд, Дакота және Массачусетс штаттарында заңды рұқсаты жоқ келімсектердің саны артқан. Бақыт, осы жерде тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Дональд Трамптың сайлау алды тұғырнамасында Мексика мен Екортаға шегара қоям деп, дуал қоям деп айтқан еді. Бұл ойын ақыры іске асыру мүмкін бе? Трамп әзірге діттеген мақсатына жете алған жоқ, өйткені Конгресс қолдамай қойды. Осы шекарадағы қорған тұрғызуға қажет қаражатты бюджет жобасына енгізбеді. Сондықтан Трамп қазір ел ішіндегі мигранттармен күресуді қолға алды, өйткені келесі жылы сайлау болмақ. Енді ол Трамп сайлау алды науқанды берген уәдесінде тұрмаса, келесі жылы елдің сенімінен шығуы қиындай түспек. Әзірге бар ақпар осы. Нұрбек, сөз тізгін өзіңізде. Рахмет. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Ел жаңалықтары. Бір жарым жасар сәбидің өліміне кінәлі деп танылған тіс дәрігері 2,5 жылға сотталды. Ол жекеменшік стоматологиялық клиникада анестезиолог қызметін атқарған еді. Қайғылы оқиға осыдан 2 жыл бұрын болған. Дәрігерге қатысты тергеу жұмыстары жарты жылға созылды. Бірқатар сараптама тағайындалып, істің анық-қанығы егжей-тегжейлі тексерілді. Ақырында кішкентай науқасқа тағайындалған препараттың 3 жастан асқан балаларға салынатыны дәлелденді. Алдын ала аллергияға сынамада жасалмаған анықталды. Соған қарамастан Гиппократқа ант берген ақ халатты кінәсін мойындаған жоқ. Атап өту керек, бұл Наумовнаның алғашқы қателігі емес. 2016 жылы 13 жастағы қыздың өліміне себепкер болған еді. Сараптама марқұмға дәрінің мөлшерден артық салынғанын анықтады. Бірақ іс сотқа жетпеген.
Елімізде рұқсат етілген 8000-нан астам дәрі түрінің 70% маманның нұсқауымен берілуі тиіс. Өткен жылы дәріханадан дәрі сату ережесін бұзғандар 20 миллион теңге айыппұл төлеген. Енді препараттар бей-берекетсіз сатылмау үшін автоматтандырылған жүйеде іске қосылды. Айда дәрігерге қаралмай өздігінен ем қабылдайтындар дәрі-дәрмекті рецептсіз алу жолдарын тапқан. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Қазір интернет дүкендер іздегеніңізді тауып берет, қаласаңыз үйіңізге де жеткізет. Дәрі-дәрмекті де ғаламтор арқылы сатып алаласыз. Мұнда ешкім рецепт сұрамайды, тексеріп көрдік. Құны қымбат антибиотикке еркін тапсырыс беруге болады. Бұл әсіресе өзін-өзі емдейтіндер үшін оңай жол. Өзіңіз көргеніңіздей, интернет жүйесінде антибиотиктерді табуға болады. Оңай табуға болады. Бақылау болу керек. Дәрілерді міндетті түрде рецептпен берілу керек. Мүмкін срок годности нетіп, өтіп кету мүмкін, сосын аллергияға байланысты болу мүмкін. Оны бұлар қадағаламайды. Интернет желісіндегі фирма. Мамандардың айтуынша, өздігінен ем қабылдайтындардың ағзасында белгілі бір дәріге тұрақтылық пайда болады. Яғни бара-бара дәрілік препараттың әсер етуі әлсіреп, ауруына ем болмайды. Мысалы, антибиотикті алайық, мөлшерден тыс және жиі қолданудың кері әсері бар. Ем іздеймін деп екінші бір ауру табу әбден мүмкін. Сондықтан дәрігердің нұсқауы маңызды дейді мамандар. Қазіргі таңда көп деген жаңа антибиотиктерді өздері науқастардың өздері аптекадан дәрігердің рұқсатынсыз өздері жаңағы тағайындауынсыз алып қолданғандықтан көп деген жаңа антибиотикті көп мөлшерде дұрыс қолданбаған жағдайдан көп деген жаңағы асқынулар байқалуда. Антибиотикті тағайындау кезінде ең біріншіден науқасты тексеру қажет. Өйткені жаңағы барлық инфекциялар ол бактериалды емес, және вирусты инфекциялар бар. Ал антибиотиктер бұл жаңағы вирусты ауруларға әсер етпейді. Қазіргі фармацевтика қаржы табу көзіне айналды дейді дәрігерлер. Сырқаттың жағдайына алаңдайтындар аз. Ал дәріханаларда арнайы білімі жоқ қызметкерлер тұрады. Олар тек сауданың жүргенін қаласа, интернет дүкендер тіпті бақылаусыз. Осы 1 июльден бастап, 1 июльден бастап, қазіргі таңда жаңағы антибиотиктер, гормонды заттар, құрамды, психотропты, наркотикалық бар заттар, дәрілік заттардың барлығын рецепт бойынша босатылып отыр. Тек рецептсіз бұл витаминдер, жаңағы шөптен жасалған шайлар немесе жиынтықтар ғана босатылады. Жалпы дамыған елдерде дәрі-дәрмек бұрыннан дәрігердің рұқсатымен ғана беріледі. Ал бізде антибиотик өз алдына психотроптық дәрілердің кей түрін еркін сатып алуға болады. Құзырлы органдар болса, дәріханаларды тұтынушының арызы бойынша ғана тексере алады. Ал білместікпен дәрі алып, ауруына ауру қосып жүргендер сізбен біз ғана. Сөйтіп біреуге жан қайғы болса, біреулер ақша тапқанға мәз. Ақсәуле Байменшина, Ербол Дайыров, Хабар 24. Еліміз осы медицина саласына айрықша көңіл бөліп отырып, келер жылдан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін іске қосады. Бұл жаңашылдық тұрғындардың жедел және жоспарлы түрде медициналық көмек алуын қамтамасыз етеді. Дегенмен көптеген азаматтар міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінің тәртібін, мақсатын түсіне бермейді. Әсіресе жұртшылықты өздері төлеген қаржыға қандай көмек алатыны қызықтырады. Көбі міндетті медициналық сақтандыру қорына қаржы құюға алаңдайды. Осы мақсатта жүйенің тәртібін білу міндет. Қор қазір бұл жұмыстарды ұйымдастырып, ел арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп келеді. Халыққа бірінші ретте халықтыңыздың құқығын сақтандыру жүйесіне қалай кіру керек, сол мәселелерін қалай қай жағдайда өтетіндігін соны түбегейлі жеткізу біздің міндетіміз. Жалпы қор алдында мемлекеттік мекеме ме, жоқ әлде жекеше мекеме ме, ол жағынан ешқандай айырмашылық жоқ. Жалпы талаптардың бәрі бір. Екі, керісінше бәсекелестікті арттыру мақсатында көп жағдайда денсаулық сақтау министрлігі қор тарапынан қолдаулар болады. Еліміздің бір жетістігі медициналық туризмнің дамуы. Өз адамдарымыз өзге елге бармай-ақ ем ала алады.
ал дәрігерлеріміз шетелде оқып, білімін жетілдірді. Тіпті шетелдіктер бізге келіп, ем ала бастаған. Осы тақырып төңірегінде тікелей эфирде сұхбаттасу үшін байланысқа Денсаулық сақтау министрлігі, Денсаулық сақтауды дамыту республикалық орталығының бөлім басшысы Ғалымжан Сейсенбек шығып тұр. Кеш жарық, сіз эфирдесіз. Осыған дейін қанша шетелдік ем алды, олардың қатары көбейіп келе ме? Саламатсыздар ма? Бүгін статистикалық мәліметке сүйенсек, республикалық орталық, электрондық денсаулық сақтау республикалық орталықтың мәліметтері бойынша 2018 жылы Қазақстанға 2000 шетелдік науқас жоспар бойынша емделуге Қазақстанға келді. Бұл 2018 жылдың нақты деректері. Жыл сайын бұл көрсеткіш қарқынды өсіп келе жатыр. Биыл осы 2019 жыл бұл 2000 адамнан асатын түрі бар. Көбіне шетелдіктер біздің елге қандай емге жүгінеді? Жалпы елде басым көпшілігі қай елдерден келеді? Жалпы бүгінгі күнде бізге шетелден келетін шетелдік науқастардың 90% бұл шегара, біздің шегарамыздың жанындағы Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан және Ресей Федерациясынан келетін емделуге келетін азаматтар. Бұлардың көбінесе келетіні бұл кардиология, нейрохирургия, содан кейін репродуктология, стоматология осы салаға келіп емделіп алатын. Ал елімізде осы түрлі заманауи медициналық орталықтар ашылып жатыр. Шетелде жасалатын операцияларды біздің дәрігерлерімізде жасай алады. Осы тұста туындайтын бір сұрақ. Егер осы медициналық туризмді дамытуда емделуші шетелдіктер көбейіп, заманауи орталықтар өз науқастарымызға қол жетімсіз болып қалмай ма? Біз енді дүниежүзілік дамып келе жатқан елдердің қатарына қарасақ, бүгінгі күнде бүкіл әлемде өздерінің азаматтары ең бірінші орында осы кісілер тұрады. Сондықтан бұл жерде уайым болмау керек. Ең бірінші өзіміздің халқымыз емделеді, ал содан кейін шетелден келетін азаматтар емделу тиіс. Осыған бізде өзіміздің көңілімізді бөліп жатырмыз. Ең бірінші бұл өзіміздің қазақстандық азаматтар. Осы медициналық туризмді дамыту бойынша өзге елдерге қарағанда артықшылықтарымыз бар ма? Және біздің бәсекеге қабілеттілігіміз қаншалықты, салыстырмалы түрде айтсақ? Біздің Қазақстанда әрине шетелдік науқастар бірінші орында бағаның төмен болғандығы қатарына қарағанда, сонда сол үшін бізге келіп емделеді. Ең біріншісі бұл бағаның азан болуы. Екіншісі бұл жоғарғы технологиялық медициналық қызметтерді көрсету жағынан біздің Астанада көптеген медициналық орталықтар бар. Сол жерде біз жоғары медициналық қызметтерді көрсетеміз. Дамыған елдерде жасалатын операциялармен салыстырғанда біздің елде жасалатын операциялардың тиімділігі неде? Жалпы өзгелерге қарағанда біздің осы медициналық қызметіміз қаншалықты арзан? Жекелеген операция түрлері бойынша нақты мысалдар келтіре аламыз ба? Бір мысалды келтіре алам. Бұл стоматология жағын алсақ, шетелде нақты айтқанда бұл Батыс Европа, Америка Құрама Штаттарында, сол елдерге қарағанда біздің Қазақстанда стоматология 10-15 есе арзан тұрады. Жақсы, түсінікті. Ал енді осы медициналық туризмді дамытуда қандай қол бойлаулар бар? Кедергі бар ма? Енді әрине, бұлай қарасақ, қасымыздағы Өзбекстан, Ресей Федерациясы, ол жерде де медициналық туризм қарқынды дамып келе жатыр. Сондықтан солардың қатарында болу үшін бізге де медициналық туризмге көңіл бөліміз қажет. Бұл жаңадан медициналық орталықтар ашу керек. Өзіміздің азаматтарымызды үздік университеттерде оқыту керек, солардың деңгейлерін көтеру керек. Жалпы осы факторлардың бәрі біздің медициналық туризмді бәсекелес деңгейінде қалдыруға мүмкіншілік береді.
Медициналық туризм Нұрсултан Алматы қалалары ғана емес, еліміздің өзге де өңірлерінде де дамып келеді деп айталамыз ба? Әрине, Алматы және Нұрсултан қаласының басқа, бұл Жамбыл облысы, Маңғыстау облысы, солтүстік Қазақстан облысы осы аймақтарда бүгінгі күнде медициналық туризм қарқынды дамып келе жатыр деп айтуға болады. Және соңғы сұрақ, жекелеген, жеке оқып келген білікті мамандар өздері жеке клиника ашып, осылай туризмді дамыту үрдістері байқала ма? Ондай әрине байқалады. Біздің көптеген шетелде оқыған мамандарымыз тәжірибені осы республикалық медициналық орталықта алып, өздері жеке медициналық орталықтар ашып жатыр. Енді бұның да пайызы ақырында жыл сайын өсіп келе жатыр. Жақсы, рахмет. Тікелей эфирде тұшымды сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз. Біз ары қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, алда өзекті айдары, өзектіден соң жаңалықтарымызға ораламыз. Ауырып, ем іздегенше ауырмайтын жол ізде. Халықтың бұл айтқанының өзектілігі жылдан жылға артып барады. Қазір не көп, медициналық мекеме көп. Бірақ барлығында баға және сапа мәселесі әр түрлі. Бүгінде дәрігермен жайғана сөйлесіп, кеңес алудың өзі ақылы болып кетті. Осындай олқылықтарды жою мақсатында міндетті әлеуметтік медициналық көмек жүйесі енгізіліп жатқаны белгілі. Осы жайлы баяндаймыз. Ассаламу алейкум, эфирде өзектінің кезекті саны. Жуырда ел үкіметі келер жылдан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесімен кепілдендірілген тегін медициналық көмек шеңберінде көрсетілетін қызметтер тізімін бекітті. Аталған екі пакеттің айырмашылығы қандай? Кепілдендірілген тегін медициналық көмек пакеті минималды стандарттардан тұрады. Мысалы, шұғыл көмекке зәру азаматтарға медициналық көмек көрсету, эпидемияның жаппай таралуына жол бермеу, мемлекеттің араласуын қажет ететін қиын жағдайға душар болған науқастарға көмек көрсету. Ал сақтандыру пакеті пациенттердің өмір сапасын жақсартып, ұлт болашағының негізін қалауға бағытталатын өзге де көмек түрлерін қамтиды. Пакеттердің жаңа үргісін дайындау барысында министрлік 1,5 жыл бойы медицина саласы өкілдерімен бірлесіп жұмыс істеді. Атап айтқанда, қызметтерді сатып алу, ақы төлеу, мониторинг процесін жүзеге асыру тетіктері талқыланды. Бұл бағыттағы жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табады. Жалпылағанда, келер жылға арналған бюджет жобасында кепілдендірілген тегін медициналық көмек пен медициналық сақтандыру пакеттері негізінде көрсетілетін медициналық көмекке 1,620,000,000 теңгеден астам қаржы қарастырылған. Келесі жылдан бастап елімізде қосымша медициналық қызметтер тегін көрсетілмек. Сіз бен біз түрлі кеңестермен диагностикалық зерттеулер және стационарлық һәм жоғары технологиялық емдер үшін ақы төлемейтін боламыз. Сонымен қатар оңалту қызметтері пайда болады. Жаңашылдықтар 2020 жылдан басталатын әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне енгізілетін болады. Құжаттар келесі жылдан басталатын әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне арналған. Нәтижесінде 2020 жылдан бастап тегін медициналық қызметтің екі көлемі болады. Біріншісі – мемлекет тарапынан кепілдендірілген көлем. Ол Қазақстан аумағында тұратын бүкіл азаматтарға тегін көрсетіледі. Екіншісі – тегін медициналық көмек қызметі. Ол тек медициналық сақтандыру жүйесіне қатысып жатқан азаматтарға арналған. Еліміздің барлық азаматтары пайдалана алатын кепілдендірілген тегін медициналық көмек пакетіне жедел жәрдем мен санитарлық авиация, шұғыл стационарлық көмек, паллиативтік көмек енген. Сонымен қатар әлеуметтік маңыз бар аурулар мен созылмалы аурулардың негізгі түрлерімен ауыратын тұрғындар осы пакет шеңберінде консультативтік диагностикалық көмекпен жоспарлы стационарлық және стационарда алмастыратын көмекпен қамтамасыз етіледі. Медициналық сақтандыру қоры 2018 жылдан бастап кепілдендірілген тегін көмек және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакеттерінің қаржы операторы болып табылады. Тегін медициналық көмек шеңберінде халыққа көрсетілетін медициналық қызметтер бюджет қаржысы есебінен, міндетті әлеуметтік медициналық көмек пакетіне енетін қызметтер қордың активтері есебінен сатып алынады.
Биылғы жылдың алғашқы 6 айында медициналық сақтандыру қорына Қазақстан бойынша 176,7 миллиард теңге көлемінде жарна аударылды. Жинақталған қаржы ұлттық банкте сақталады және 2020 жылдан бастап міндетті әлеуметтік медициналық көмек шеңберінде көрсетілген қызметтер ақысын төлеуге жұмсалады. Бүгінгі айтар тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман. Жеті тираждық лотереясына қатыс. Ойнау жеңіл, ұту оңай. Лототронда бар болғаны 10 шар. 3 санды тауып 50 мың теңге. 2 санды тауып 5 мың теңге. Тіпті 1 санды тауып 30-қа ие бол. 3-7 лотереясы. Күнделікті жеңіл олжа. Ұтыс түгі 100 теңге. Толық ақпарат sjulduz.kz сайтында. Ностальгия. Сол бұрынғы таныздым. Хабарымыз жалғастырамыз. Ұлттық банк шетел валюталарын қолма-қол айырбастау жөніндегі қаулы жобасын талқылауға әзір деді. Бүгін журналистерге берген сұхбатында банктің төлем балансы департаментінің басшысы Нұрлан Әбдірахманов. Бұл құжатта айырбастау бөлімшелеріне қойылып отырған талаптың бірі әр адамның жеке мәліметтерінің болуы. Яғни жоба бойынша азаматтардың жеке сәйкестендіру нөмірі, аты жөні, мекен жай тіркелуі қажет. Енді ақша айырбастағанда бұл мәліметтер қажет болады. Мұндай тәжірибе әлемнің барлық елдерінде бар. Бұл заңсыз ақша айналымымен күрес және лаңкестерді қаржыландыруға тосқауыл қою үшін қолға алынған шара болмақ. Естественно, обменные пункты. Әрине, айырбастау пункттері барлық қаржы ұйымдары секілді азаматтардың жеке басын куәландыратын мәліметтерге қарап, өздерінің қауіпсіздігі үшін тексеру шараларын жүргізе алады. Ал әуежайлар мен теміржол вокзалдары секілді халық көп келіп кетіп жататын орындарда, яғни елге келген туристерге ыңғайлы болу үшін, ақша айырбастау бөлімшелерінің жұмыс уақытын созу жөніндегі ұсыныстарды ұлттық банк қайта қарауға дайын. Екібастұзда теміржол вагондарының дөңгелегін жасайтын зауыт дайын. Кәсіпорын жарты жыл бойы автоматтандырылған жүйені енгізумен айналысқан еді. Енді барлық технологиялық үдерістер автоматты түрде бақыланатын болады. Бұл әлемде баламасы жоқ, теңдессіз технология. Кәсіпорын негізгі өндірістік желіні іске қосуға кірісіп кетті. Қазірдің өзінде күн сайын 120 дана дөңгелек жасалып жатыр. Жақын уақытта локомотивке арналған дөңгелектері шығара бастайды. Әзірге зауыт өнімі ішкі нарықтың сұранысын толық қамтып отыр. Бір бөлігі көрші Ресейге экспортқа жөнелтіледі. Толық өндірістік қуатына көшкенде күніне 650 дана дөңгелек жасайды.
Қазір дөңгелектерді экспортқа шығару жайында келіссөздер жүргізіліп жатыр. Біз General Electric-пен келесі кезеңде жұмыс істейтін боламыз. Ол 20-шы жыл. Биылғы жылы локомотивке арналған дөңгелектер өндірісін іске қоспақпыз. Зауыттың жылына 200 мың дана дөңгелек жасауға қуаттылығы бар. Келесі жылдың сәуір айында жобалық қуаттылыққа көшеміз. Шымкентте көп балалы және аз қамтылған отбасыларға балаларын мектепке дайындау үшін көмек көрсетіле бастады. Жергілікті бюджеттен 101 мың теңге көлемінде бір реттік қолдау қаржы бөлініп отыр. Ол табысы әр жанұя мүшесіне шаққанда 5 мың теңгеден аспайтын отбасыларға беріледі. Тақырыпты тілшіміз Жандос Шымабек сабақтайды. Биыл көп балалы көкшіптердің отбасында үш бала мектепке барады. Өздерінің жеке баспанасы жоқ. Бөлме жалдап тұрғандықтан табысының көбі соған кетеді. Отағасы да уақытша жұмысқа жарамсыз. Барлық күш зайыбы Раушанның иығына түсті. Бірақ мемлекет көп балалы отбасын қамқорлық қалып қолдау білдірді. Өкіметтен көмек алдық. Рахмет өкіметке. Бала шағамызды мектепке кейіндіреміз. Таныстар аламыз. Енді балашаға қиналмай мектепке барады енді, құдай қаласа. Рахмет әкімшілікке, өкіметке бәріне. Қалалық мәслихаттың шешімімен балаларды жаңа оқу жылына дайындау үшін әр мұқтаж отбасына 101 мың теңге көлемінде қаржы бөлінеді. Негізгі талап ата-аналардың табысы әрбір отбасы мүшесіне шаққанда 5 мың теңгеден аспауы тиіс. Ондай отбасылар жоқ деп айтады, ондай күнкөріс несі. Ондай отбасылар бар, ол басым көпшілігі жалғыз басты аналар 3 жасқа дейінгі бала күтімдегілер болып саналып жатыр. Және де жұмысқа жарамсыз парақшасын дәрігерден әкелген жағдайда. Солар ғана енді мұқтаж болып табылып жатыр. Бір айдың ішінде жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау бөліміне көмекке мұқтаж 1367 отбасынан өтініш түскен. Арасында ақша алу үшін табысын жасырғандар да кездеседі. Бірақ қазір шынымен көмекке зәру жандарға қаржы беріліп жатыр. Қазіргі таңда мен жұмыссызбын. Себебі бала күтімде отырмын. Балам әлі 2-ге толмаған. Сол себепті мен осы бір реттік әлеуметтік көмекке құжат өткізген болатынмын. Құжатымды қабылдап, ақша тағайындап, қазіргі таңда сол ақшаны алып, балашаға асауқат, пәтер ақысы дегендегідей, соны жаратып отырмыз. Көмекке мұқтаж ата-аналар бір баланың өзін мектепке дайындаудың оңай еместігін айтады, ал 3-4 баласы барларға тіпті қиын. Әкімшіліктің көмегі дәл уақытында көрсетілген қолдау болды дейді олар. Сондай-ақ қазір аз қамтылған және көп балалы отбасылар әр балаға төленетін 21 мың теңге көлеміндегі әлеуметтік көмекке де жүгіне алады. Жандос Жұмабек, Катерина Попкова, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Шымкенттен. Петропавлда саябаққа бару да қауіпті болып барады. Себебі еліміздегі ең көне демалыс орындағы ағаштардың көбі құлауға жақын. Осыны ескерген жергілікті билік ескі талдарды күзеп, көгалдандыру жұмыстарын жүргізбек. Ал ауру ағаштардың орнына шырша, терек, сонымен қатар бақ ішіне жұпаргүл сынды өсімдік түрлерін екпек. Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Этому дереву примерно лет 80. Владимир Козлов саябақты бес саусағындай білет. Ол осында 30 жылда директор болып жұмыс істеді. Қоғамдық кеңес мүшесінің айтуынша демалыс орында құлайын деп тұрған ағаштар өте көп. Буквально 2 недели назад. Екі апта бұрын балалар алаңқайында ағаштың бұтағы құлап қалды. Абырой болғанда жанында ешкім болмады. Естуім бойынша ата-аналар желді күндері ол жерде жүрмейді. Петропавл саябағы Қазақстандағы ең ескі демалыс орындарының бірі. Қазір мұнда 160 ағаш пен бұта түрі өседі. Биыл қалалық әкімдік қызметкерлері ескі талдарды кесіп көгалдандыру жұмыстарын жүргізбек. Жоба қоғамдық кеңесте мақұлданды. Саябақта құлайын деп тұрған 69 ағаш бар. Биыл оларды кесіп тастаймыз. Жоспар бойынша орнына 500 қылқан жапырақты ағаш отырғызылады. Саябақта 1000-дай апатты ағаш бар дейді мамандар. Демалыс орнының тағдырына тұрғындар да бейжай қарамайды. Олардың айтуынша қазір күн ыстықта көлеңкеде отыратын жер жоқ. Все главное было в зелени. Бұрын саябақ жап жасыл болатын, көлеңкелі аллеялар мен орындықтар көп еді. Ішімдік ішетін орындар сирек кездесетін. Қалай дегенмен де біздің балалық шағымызда емес. Тұңғыш президент саябағы 2017 жылы қайта құрылған. Басталан кеңейтіліп тас төселді, бірақ көктем сайын қопарылып қалады. Енді жұрт осы жолғы жұмыс сапалы жүргізілсе жөн деп отыр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев, Петропавл, хабар 24.
Алдағы демалыс елімізде Құрбан айт мерекесі. Қасиетті мерекеге дайындық барысымен құрбандық шалу шарттар жайлы әрпесін Бақытжан Омар сұхбат бағдарламасына келген қонақтан сұрап білген еді. Назарларыңызға ұсынамыз. Армыстар, құрметті көрермендер, сұхбат бағдарламасының бүгінгі қонағы Нұр Астана мешітінің наиб имамы Нариман Исенов. Нариман мырза, студиямызға қош келдіңіз. Мына екі күннен кейін күллі мұсылман қауымының ұлық мерекесі Құрбан айт басталады. Мешіттерде жалпы қала бойынша дайындық қалай, қай деңгейде жүріп жатыр? Енді Нұр-Сұлтан қаласы бойынша қазір өте қызу жұмыс жүріп жатыр. Жоғары деңгейде өткізу үшін атап айтқанда Нұр Астана мешітіне келетін болсақ, мына ең бірінші құрбан айт уақытында ең үлкен нәрсе мына құрбан шалу ғой. Сондықтан барынша мына жамағатты насихаттап түсіндіру жұмыстар жүріп, мына көп құрбан шалуға тырысып жатырмыз. Өйткені бұл мойнымыздағы уәжіп міндет болған жағдай бар азаматтар міндет. Сондықтан да құрбан шалып Алланың рахметіне разыны бөліну. Ал енді бұдан шыққан малдың еттерін мына мұқтаж болған адамдарға тарату деген ниеттеміз. Өйткені мереке болғаннан кейін адамдарды осы қуантуға мұсылман болса асу керек. Ал енді бұдан бөлек мына спорттық ойын түрлері бар. Жағдай жасөспірім балаларға мына құрбан айт мұсылманның төл мерекесі ретінде сезінсін, білсін деп мына айт намаз біткеннен кейін мешіттің алдарында сондай арқан тарту, ер көтеру, күрес деген сондай бір ойындарды ұйымдастырып, яғни жылда осындай бір әдетке айналған жас балалар осының бәрін біліп құрбан айтты сағына күтетіндей дәрежеге жетіп қалды қазір, Аллаға шүкір. Міне бұндай жағдай бүкіл мына қала бойынша мешіттерде ұйымдастырылып жатыр. Барлық қалада мешіттерде ұйымдастырылады. Барлық мешіттерде. Аха, енді түсінікті. Айт намазы нешеде оқылады? Айт намазы біздің қаламызда таңғы 7-де болады. 11-ші тамыз таңғы 7:00-де айт намазы басталып кетеді. Сондықтан да айт намазына неғұрлым көбірек келу тырысу керек, өйткені бұл жерде үлкен сауап бар. Сол сауап жылына өзі екі рет айт намазы келеді, бірі кіші айт рамазан айт болса, екіншісі үлкен айт дейміз, құрбан айт. Сондықтан құрбан айтқа келіп ер азаматтар бәрі қатысу уәжіп, одан кейін әзірлеп қойған құрбандарымызға жүре береміз. Халыққа неғұрлым ерте келсе орын алуға көп сауап болады. Түсінікті. Жалпы мына айт намазына әйел адамның баруы шарт па? Әйел адам бару шарт емес. Әйелдер керісінше өз үйінде оқыса сауап көбірек табады. Бірақ енді мешітке келем, уағыз тыңдаймын деп сондай бір мақсатпен келсе, мешіттің есіктері ашық, қатысып кетуге болады. Қарсылық жоқ. Қарсылық жоқ. Мына құрбан айттың мысалы таңын мұсылман қауымы қалай дұрыс бастауы тиіс? Кеңес бере кетсеңіз. Енді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистерінде айтылған рамазан айтында үйінен шыққан уақытта таңғы асын ішіп сүйіп шықса абзал болады деді. Ал енді құрбан айт болған уақытта керісінше тамақ ішпей таңда ерте тұрады, айт намазын, таң намазын мешітте оқитын болса, сосын келе жатқанда такбір ташрик дейді, аллаху акбар, аллаху акбар, ля иляха иллаллах, аллаху акбар, аллаху акбар, уа лиллахил хамд, яғни алла тағаланы ұлықтап мақтап қуанып алла тағалаға шүкір етіп осы күндерді жеткізгеніне деп алла қабыл етсін деген ниетпен сонда бір келетін болса айтынып қатысады. Одан қайтқанда басқа жолмен қайтып, яғни неғұрлым көп адамдарды қуантып, өзінің жақсы әдемі киімдерін киіп, хош иіс сеуіп, неғұрлым адамдардың арасында бауырмалдықты нығайтса, одан кейін ренжісіп қалған жора жолдастар, достар, туыстар болады, осы айттың құрметіне алла ризалығы үшін бір бірін кешсе, міне үлкен сауапты істер, міне осыдан бастаған абзал болады. Өйткені не үшін? Менің құлшылығым, оқитын намазым, айт намазым істеп жатқан жағашалының малым қабыл болсын ниетпен алын алып келгенде дұға жасайды. Алла тағала осы малымды қабыл етші. Ал енді сен біреуді ренжітіп тұрып малды сойсаң, ол тағы да бір ерсі нәрсе. Сондықтан да кешірім оның алдында міне арафа күні болады, құрбан айтқан бір сол күні кешіріп ұмытып бүкіл сол кемшіліктің бәрін де алла үшін кешірімді болып сөйтіп шықса, танбасса нұр үстіне нұр болады. Мына қазақтың арасында сөз бар ғой, мына айт кезінде жүйдеге кіру деген, ол шарт па жалпы? Негізі жақсы ол, енді қазақ тегін айтпаған, неғұрлым көп адамдардың үйіне кіріп қуантсаң,
айтпен құттықтасаң, яғни мереке екенін сездіру керек адамдарға. Мына кейбір адамдар ешкіммен араласпаса, үйінде жалғыз өзімен өзі отыра берсе, шайтан азғырып еді. Керісінше, мына айт намазынан бару, жұма намазынан бару көппен көпшіл болады адам. Көппен жүрген уақыттарда қаншама адамдармен танысады, өзін мәселе болса айтады. Біреуді көмектесіп, бүкіл нәрселер сол шешіліп кетеді. Сондықтан да шама келгенше көппен бірге болып, мына айтшылау деген соны шыққан ғой. Көп үйлерге айтшы тек қана жетуге емес, одан да көп үй мүмкіншілік болса, айтшылап жүре берсе, ол нұрсы нұр бола береді. Міндетті түрде барып, тамақ жеу емес, кіріп шығып құттықтап, амандығын білу, біреулер кішкентай балалар болса, сол кісілерге бір балаларға бір сый сияпат жасап кетсе, баланың миында қалатын нәрселе ғой. Ана бір ата келіп, немесе аға келіп еді, қалтама кәмпит немесе кішкен бір ақша салып кет десе, бала күтеді. Яғни кейін өскен уақытында кішкентайында сәби кезін көрген осыны жақсы бір үрдістерді ертең ол бала жалғастырып кетсе, сол істеген адамға сауабы тие беріп жүреді. Жас кезінен баланы яғни саны тәрбиелеу керек. Үлкен тәрбие мәні болса. Түсінікті. Мына енді құрбан айтта халық құрбан шалады. Мына биыл алғаш шалайын деп жатқандар бар. Сонда қандай мал жалпы сою абзал? Құрбанға негізі төрт түлік мал шалады дейді. Ешкі бір жасқа толу шарт. Немесе қой. Қой егерде 6-7 айлық тоқты болса, бірақ үлкен қой сияқты ірі болса, ол бола береді. Қой бір жасқа толу шарт емес. Одан кейін қара мал, сосын түйе. Қара мал 2 жасқа толу міндет. Түйе 5 жасқа толу керек. Сондықтан да мына алғашқы шалайын деп жатқан, бірақ білмей жатқан адамдар құрбандықты шаламыз дегенде Алла Тағаланың ризалығы үшін деп құрбандық деп соны ниетпен шалу керек малшы сойғанда. Егер де ниет етпей шалса, бұл жай бір ет болады, сойылған ет сияқты болады да, соны бұған ниет етіп шалу керек. Түсінікті. Мына құрбандыққа шалынған малдың етін бөлу мәселесіне тоқталсақ. Құрбандыққа шалынған малдың еті жаңа айтып кеттік адамдарды мүмкіншілігінше қуантқан абзал. Сондықтан да егер де қой сойсаңыз, ешкімі үшке бөлген, бұл сауабы көбірек деп болады. Яғни бір бөлігін өзінің бала шағанымен жесең, екінші бөлігін көрші туған туысқандарға бөлсең, үшінші бөлігін мұқтаж сондай қажет деген адамдарға апарып, сол кісілерге апарып беріп қуантсаңыз, сауап көп болады. Ал енді өзінің үйінде бала шағаң көп болса, түгелдей өзін сойып алсаң да, оның ешқандай ағаттығы жоқ, күнәсі жоқ бола береді олай. Бірнеше адам бірігіп сойып жатады мысалы. Біріккенде жаңағыдай қара малды 7 адамға дейін шалса болады. Бір адам қара мал соя алады, екеуі біріксе болады. Бірақ 7-ге дейін, 8-ші болады. 7 адам бір қара малды бірігіп шалса болады. Сол 7 адам бас қосқанда біріккенде бәрінің ниеті құрбан болу керек. Егер де 6-уы құрбан шалу, 7-сі жай бір ет керек деп сондай ниетпен сойса, қосылса, онда оны құрбанға саналмайды. 7-уі де ниеті құрбан шалу, яғни Аллаға өзінің ниетімен жақындау деген. Сол шалынған малдың ниетін өзі жесе болады, басқа адамдарға таратса. Негізінде көп адамдарға тарату мұқтаж сауабы көбірек болады, осыны айтқым келеді. Түсінікті. Мына құрбандыққа жалпы шалынатын жерлер, адамдар қай жерге бару керек? Жалпы Астанада қанша, Нұр Сұлтан қаласының қанша жер белгіленген? Нұр Сұлтан қаласының қазір биыл қалалық әкімшілікпен 7 жер белгіленіп болды. Бұл бірінші мына Байқоңыр дейді, Нұр Береке шоссе Алаш дейді, 30 Рубиком және Әмір деген сауда үйі бар. Сол жақта сосын Жайлау шоссесі дейді, Алаш Шаушен деген сын Астана Павлодар жақта, одан кейін Темеш мен Астана Софийка жақта, сосын район Сарыарқа дейді, Ұлжан қазір Саян Нұрма, соның атында одан кейін Есіл ауданы Алтын Таға деген, сосын метро, осы 7 жерлері метро деген Алматы сауда үйі бар, сол жерлерді міне ауданды. 7 жерде белгіленген айт намазы оқылғаннан кейін сол жақтарға мал шалуға жағдай бәрі жасалып қойған. Арнайы имамдар болады, малдар сөзді болады, адам өз жағына қарап мал сатып алып. Мекенжайлардың толық тізімі бар ма? Бұл толық тізімді мағлұматты Муфтият кезет және Муслим кезет сайттарынан толық мағлұмат алуға болады. Мына ертең Арапа күні. Осы қандай амалдар жасаған дұрыс бұл күні? Арапа күні қарылтан бір күн бұрын, Арапа күні құрбан айттан бір күн бұрын Арапа күні деп аталады. Арапа күні қажылар
Арафат тауында болот. Согуну пайгарыс хадис бар. Нақты қажылық Арафа күн дейді. Яғни қажылға барғандар Арафа күні со түске дейін со Арафат тауында тұрады. Дұға қылады, дұға жасайды. Бүкіл күнәлерді Алла тағала кешетін күн. Ал енді қажылға бармаған адамдар осы күні Алла ризалы үшін деп Арафа күні құрметін бір күн ораза ұстаса шексіз сауап алады. Яғни бұның сауаптығы дейді, адам атадан бастап қиямет қайымға дейін қаншама адамдардың келеді дейді, адам санын есептеңіз. Екі есе сондай адам сандай сауап жазылады деген Арафа күні ораза ұстаған адамдар. Сондықтан да қажыға барған адамдар, бауырлар, осы күні біз ертең күні ауыз бекітіп ораза ұстасақ үлкен сауап болады. Түсінікті. Мына енді қазір көп деген мұсылман қазір қажылықта жүр. Қазақстаннан қанша адам аттанды қасиетті жерге? Биыл енді қасиетті жерге 3200 адам аттанды. Осыған қызмет ететін 10-а жоқ 18-е жуық компания, қаржылық компаниялар бар. Сол компаниялар өздерін қажы адамдан жинап, сол Меккеге қазір аттанып кетті. Яғни сол жақта біздің діни басқарманың қаржылықты жақсы атау үшін миссия дейді бір жасақтан бір топ бар. Мына әрбір компания өзінің биік деңгейде жұмысын атқару үшін, одан кейін адамдар ауырып қалса дәрігерлік көмектер болады, одан кейін гид дейді. Адам көп бірінші барып жатқан уақытын білмей жатады, сол адамдарды түсіндіру жұмысы, уағыз айту, дайындалған әзірлі имамдар, діни қызметкерлер барлығы сол жаққа барып қызмет етуге кірісіп кетті қазір. Қажыларымыз қазір жалпы мына қажылықтың қандай талаптарын орындап жатыр осы күні? Осы күні қазір ол кісілер мина деген тайпа жатыр. Сол ертең Арафа күні Арафаға келеді. Түске сосын түстен кейін сол дұға жасайды, түстен кейін Муздалифа деген жер бар, сол жаққа барады да тас жинайды, 70 тас, сосын мина деген жерге қайтын келеді де шайтанға 3 күн тас атады. Тас атып болғаннан кейін сосын жаңағы Кабаға келеді де содан кейін бірінші күні тас атып болғаннан кейін құрбан шалады, әзірлеп болған, сосын қажылықты өтеп ихрам сүйтіп қажылықтар солай өтелген болып саналады. Нариман мырза, бізге арнайы келіп осы құрбан айт жөнінде кең мағлұмат берген үшін сізге алғыс айтамыз. Рахмет. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, сұхбат бағдарламасының бүгінгі қонағы Нұр Астана мешітінің наиб имамы Нариман Исенов. Аман саулықта жүздескенше.